Ассалаумағалейкум. Мінекей, бүгін 15 ақпан, 16 ақпан 2023 жыл, Шымкент қаласы, мынау Пушкин атындағы кітапхана. Біз бүгін осы кітапханада болдық, бірнеше репортаждар түсірдік, интервьюлер алдық, галереяға кірген болатынбыз. Мінекей, соның бәрін сіздерге әлі хабарлап айта жатамыз, көрсетіп. Қазір анонс жасап жатқанымыз. Рахмет сіздерге. Шабыт таусылып қалды ары қарай түсіре беруге. А, жібереді бәрі. Жақсы интервью болды. Кітапханада жоғарыда, екінші қабаттағы орыс бөлмесіне, кітаптың қазақ бөлігіне, барлығын түсірдік. Негізі уәде берген тұғынбыз біз және жаңа қазір басқа жақта да болдық қой, жаңағы мектепте, больницада. Олардан келген соң тағы түсіреміз деп айтып тұрмын ғой. Шабыт таусылып қалды ма, күш қуат кетіп қалды. Алда бізді күтіп тұрған Қазғырт ауылы. Ол жаққа жаңағы резеңке етіктер алып алдық, лайды кешіп тұрып түсіруге дайынбыз. Дайынсың ба, мобилограф? Болды. Соған дайындалып жатырмыз. Қазір шамалы өзімізге келіп алайық. Мына жерде не пісіресіздер, қандай тамақ береді? А, я болмаса анау кофе ма, кофе ма, кофе? Ай, жарайсың. Барисың ба сен? А, мінекей, кофесі бар екен. Келіп отырған жігіттерге, қыздарға, бәріне кофе береді. Негізі жастарға жағдай жасалған, жаман орын деп айтпас едім. Көреміз, бірақ біз бәріне сын көзбен қарай береміз ғой қит етсе. Мінекей, орамал киген бикештер де жүр екен, көріп жатсыздар, бәрі бар бұл жақта. Яғни есігі ашық. Жаңағы мектепте оқып, колледжде, институтта, университетте оқып жатқандар келіп жатыр, жастар. Жай әншейін уақытын өлтіруге келген жастар да бар. Сол, сау саламат болыңыздар.